Эй, йоу, сәлем, YouTube! Назарларыңда Райан KZ. Достар, көріп тұрғандай, міне, біз бұл Free Fire'да жаңа выпуск. Яғни бұл аккаунтқа обзор жасайтын боламыз. Бұл аккаунтқа 20 мың теңге донат жасалынған. Бұл аккаунтта әжептәуір көп нәрсе бар. Сіздер комментарийға жазып кетіңіздер. Қазір көргеннен кейін бұл аккаунт 20 мың теңгеге тұра ма, әлде тұрмай ма? Ал біз неден бастаймыз? Біз профильден бастайық, достар. Профильді кірейік. Профильға кірдік, достар. Міне, өздеріңіз көріп тұрғандай, бірінші осындай, міне, профилі дәл осындай. История матчқа кірмей ақ қояйық, қатысы жоқ. Міне, осындай историясы, ей, профилі. Ал енді біз ең бастысы, міне, Пантеро. Складтан бастайық, достар. Или жоқ, складтан емес, достар, қателесіп кеттім. Бірінші персонаждан бастайық. Бұл персонаждан, міне, выбор персонажға кіреміз да. Бұл балада Лаура бар, Рафаэл, Вуконг, Мигель, Тимур, Адам, Ева, Эндрю бәрінде бар шығар, Келли және Максим бар, достар. Ашылмағандар: Мокко, Антония, Хаято, Каролина, София, Форд, Оливия, Никита, Лиза дегендер. Яғни төрт, бес, тоғыз персонаж ашылмаған, 10 персонаж ашылған, достар. 10 персонаж бар. Енді біздің кіретініміз складқа кіреміз. Складта бізде не бар екен? Бірінші, міне, мынандай киім бар. Қараңыздар енді, бұл қандай киім екен? Әп әдемі киім, көріп тұрсыздар өздеріңіз де. И және, достар, мынандай киім бар екен. Бұл өте әдемі киім. Бастамасы жаман емес, достар. Мынау жоқ екен, бұл да жоқ. Джокер, о, Джокердікі бар екен, достар. Міне, әп әдемі. Мынау ненікі? Бұны көрсетіп қойдым, но қайтадан көріңіздер. А, міне, достар, қызық енді басталды. Міне, дәл осы аккаунтта мынандай киім бар және мынау бар, достар. Не деген күшті киімдер, иә? Көріп тұрсыздар өздеріңіз де. Если сіздерде де сондай аккаунттар болатын болса, обзор жасайтын осыға өтуіңізге болады. Енді мешать етеді ғой, достар. Осындай скин бар екен және де осындай. Мыналарды кие алмаймын, себебі ол қыздарға арналғаны. Мынаны көрдік, көрдік, көрдік па, көрмедік па? Көріп қойдық айтпақшы. Ей, мынау үсті басқаша болып қалды ғой. А, дұрыс, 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 бәрі дұрыс, көрдік, достар. Міне, мынаны көрдіңіздер. Ең ұнаған маған осы киім. О, мынаның несі бар екен тағы да? Бұның өзі әжептәуір әп әдемі. Мынау бар, алмазный джекпоттан шыққан. Мынаны білмеймін қаяқтан шыққан. Мынаны көрдіңіздер. Болды, достар, осындай киімдер бар. Алғандар сағатқа қызық емес. Міне, тағы да мыналар бар. Мына аяқ киімдер қыздарға екен. Набор жоқ екен, полный набор жоқ екен. Карта, о, карта бар екен. Расходник, о, достар, камень эволюции төртеуі бар екен. Бұл да бір күшті. Мынандай скидочный купон бар, анау мынау, достар, сондай. Ал енді біз неге кіреміз? Питомецқа кіреміз. Қанша питомец бар екен, соны көрейік. Мысығы бар екен, достар. Ой, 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 ат қоймайық. Мына жерде младший нуб, механический щенок қой, младший нуб. Астында панда ашылмапты. Бұл да младший нуб екен. Бұл Пантерадың енді күші, достар, скинімен. Достар, қараңыздар. Навык, навык білмейді екенмін. Скин, мынау скин ашылмапты әлі. Мынада панданы жақында ашып қалуы мүмкін бұл бала. Көріп тұрғандай, әп әдемі питомецтар бар екен. И, достар, міне, фонның өзін қараңыздаршы, достар, әп әдемі. Өзі тоғызыншы сезоннан басталған ау деймін аккаунт шамасы, иә. Аватарын көрейік. О, аватар әжептәуір, достар. Рюкзак, о, рюкзак, достар, бес скин рюкзакқа бар екен: мынандай, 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 мынандай. Лутбокс, достар, міне, лутбокс та бар. Парашюттардың да түр түрі бар. Доска, ең қызығы, достар, міне, эффектпен доскалар. Ал мынау эффектпен. Бұл керек па десем, жоқ, үшеуі эффектсіз екен. Ең қызығына келдік, достар, оружие. Оружие бұл жерде завершение МК-нікі. Мынау уақытша екен, 15 күн. 15 күннің өзі әжептәуір күн, жетеді, әдемі, күшті. И, достар, мынаны қараңыздар, күшті күшті оружиялар бар екен. Мынау бар екен, уақытша екен да, бірақ бір жаман жері. И мынау бар екен, тағы да МП5, МП5-тікі бар екен, достар. Мынау навсегдаға, о, мына әжептәуір екен, достар. Мынаны қараңыздар, күшті Скар Рай деген скині навсегдаға. Мынандай сковородка, СКС, ФАМАС, тағы да мынандай гранатаға скин, транспорт. Өкінішке орай, транспорт жоқ, бірақ эмоцияны қараңыздар, достар, алты, жеті эмоция бар екен. Міне, мынау бір дәл осындай, мынандай бар, осылай билейді, былай. Бұл дап шапалақ, осы бар екен тағы да. И соңғы рет привет бар екен. Достар, сіздерге аккаунт ұнады ма? Ұнаса, лайк басыңыздар. Тағы не көрсетпедім мен? Тағы көрсететін ешнәрсе жоқ деп ойлаймын, достар. Fire Pass дейді. Fire Pass сатып алған болу керек бұл бала, сатып алған. Міне, уже екі медаль жетіспейді, одан кейін мына XM8 оружиесін алады. Достар, бұл балаға, бұл баланың каналының сілтемесі ссылкада болады, сілтемесі описанияда болады. Достар, обязательно бұл балаға кірейік та, арнасына тіркеліп, лайк, осындай бір видеосы бар, оның да обзор жасаған, сол видеоға лайк басып кетейік, достар. Өте керемет видео, өте керемет видео болады и өте керемет аккаунт. Давайте комментарий, только ссылкамен описанияға кіріп, сол баланың ссылкасына өтіп, каналына жазылып кетіңіздер. Сендермен болған мен, Райын KZ. Көп көп рахмет, достар.